Аня, қыстысы болды, елімізде жол көлік апатының саны артады өкінішке қарай. Алматыдағы екі автобустың қақтығысы туралы бәрі біледі. Иә, оныңыз рас. Қоғамдық көлікте негізінде қауіпсіздік ережесін сақтау аса маңызды. Әсіресе бүгін күн бұзылды, бүгін қар жауады деп күтілуде, сондықтан үйден шығатын болсаңыздар, міндетті түрде абай болыңыздар. Иә, тілшіміз Аяулым Изатқызы қоғамдық көліктегі қауіпсіздік ережелерін көрсетеді. Сюжетке назар аударайық. Ел тұрғындарының басын көпшілігі қоғамдық көлікпен қатынайды. Ал мұндай көліктердегі қауіпсіздік ережелерін білеміз бе? Егер қоғамдық көлікте отыратын орын болмаса, осындай арнайы ұстағыштардан ұстағаныңыз жөн, себебі бұл сізді құлап қалудан сақтайды. Автобус немесе троллейбус жүріп бара жатқан кезде есікке сүйкенбеңіз, себебі есік ашылған кезде сіз құлап кетуіңіз мүмкін. Дәл қазір сіздермен қызық лайфхакпен бөлісейін. Егер сіздің автобус немесе троллейбуста жүріп келе жатып ұйқыңыз келіп кетсе, онда сізге қажет аялдамаға дейін қанша уақыт қалғанын білсеңіз болғаны. Арнайы оятқышты қойып, ұйқыңызды жалғастыра бересіз. Қоғамдық көліктерде барлық қауіпсіздік шаралары қарастырылған. Жолаушылар тасымалы үшін түрлі жабдықтармен жабдықталған автобус пен троллейбуста мүмкіндігі шектеулі жандарға да жағдай жасалыпты. Во время поездки моей, да, по маршруту, часто встречаются пассажиры, маломобильные пассажиры, вот, которым нужно доехать до своей остановки, вот, именно, допустим, на моем маршруте. Вот, ну, естественно, я выхожу к нему, останавливаюсь как положено, выхожу к нему, спрашиваю, на моем ли маршруте ему нужно ехать. Вот. Помогаю ему подняться в салон. У нас есть вот оборудованное место, там сзади площадка специальная для колясок. Вот. Правильно завести его, поставить так, чтобы ему было удобно. Пристегиваем ремнем безопасности. Вот там же есть кнопочка вызова, ну, чтобы он мог дать понять водителю, на какой остановке ему выходить нужно. Ну, снова, опять же, когда он выходит, и водитель подходит к нему, естественно, чтобы помочь спустить его, чтобы он безопасно спустился. Богдан Джепко, Алматы қалалық қоғамдық кеңес мүшесі. Ол төрт ай көлемінде қоғамдық көлік жүргізушілеріне зағип жолаушыларды қалай тасымалдау керегі жөнінде дәріс беріп, мүмкіндігі шектеулі жандардың автобуста қатынауы бұрынғыдан да жеңіл бола түскенін айтады. Водитель, он отвечает за безопасность пассажиров, которые к нему садятся в автобус или троллейбус. Поэтому я проводил почти 3-4 месяца там на практике один раз в неделю, час по 30-40 человек собиралось водителей. Я проводил им курсы такие, рассказывал, как надо заходить в автобус, как выходить из него, помогать, да, правильно, чтобы ни травмы не было. Пристегивать как, что должно работать в троллейбусе или автобусе там. Бегущая строка, объявлять каждую остановку и все такое. Я думаю, что с моими курсами водители и сами жители города видят, когда помогают, то эта культура людей меняется. И я сейчас вижу обратную связь от водителей. Даже я сейчас на учебу езжу или на работу, стараюсь лучше ездить на общественном транспорте, потому что это намного удобнее. Да? Мемлекеттің ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі. Сондықтан бүгінде республиканың әр аймағында қалалық қоғамдық көліктердің сапасын жақсарту, жолаушы тасымалдаумен айналысатын мекемелердің әл ауқатына мән беру, табысы мен шығынын салыстырып, мемлекет тарапынан қолдау шаралары қолға алынған.